Сәлеметсіздер ме? Кенттау гуманитарлық техникалық колледжінің студенттері. Мен бастауыш білім берудің арнайы пән оқытушысы Тунгучбекова Салтанат Мейрамбекқызы. Бүгін сіздермен балалар әдебиеті пәнінен Ыбырай Алтынсариннің өмірі мен шығармашылығымен танысатын боламыз. Сабақтың мақсаты студенттерді Ыбырай Алтынсариннің өмірі мен шығармаларымен және балалар әдебиетіне қосқан үлесімен таныстыру. Қазақ жастарының салауатты білімді болуына бар еңбегін жұмсаған ағартушы ұстаз, жазушы, этнограф Ыбырай Алтынсаринмен танысамыз. Кел балалар оқылық, оқысаңыз балалар, шамнан шырақ жағылар, тілегенің алдыңнан іздемей-ақ табылар деген өлең жолдарын есімізге түсіреміз. Ыбырай Алтынсарин 1841 жылы дүниеге келіп, 1889 жылы дүние салған. Ғалым, ағартушы, педагог, жазушы, этнограф. Ыбырай Алтынсарин 1841 жылы қазіргі Қостанай облысының Торғай жерінде дүниеге келген. Әкесінен жастай айырылған Ыбырайды атасы Балғожа би тәрбиелейді. Ыбырай Орынбор қаласында орыс-қазақ мектебінде оқиды. 1857 жылы Орынбор шекаралық комиссиясы жанындағы мектепті алтын медальмен бітіреді. Мұнда орыс, араб, татар және парсы тілдерін жақсы меңгеріп шығады. Мектеп бітіргеннен соң атасы Балғожа бидің хатшысы ретінде тілмаштық қызмет атқарады. 1864 жылы Торғайда қазақ балаларына арналып ашылған мектепте ұстаздық етеді. 1879 жылы Ыбырай Алтынсарин Торғай облысында мектептердің инспекторы қызметін атқарады. Ол жұмысын барлық ынта жігермен істеді. Ыбырай Алтынсарин Ырғыз, Николаев, Торғай және Елек уезінде 2 сыныптық орыс-қазақ училищелерін ашты. Ыбырай Алтынсаринді балалар әдебиетінің атасы деп атайды. Ол Санкт-Петербург, Қазан, Мәскеу қалаларында болды. Орыс ағартушылармен танысты. Олардың бір қатарының еңбектерін қазақшаға аударды. Ыбырай Алтынсарин дарынды жазушы да болды. Ол негізінен балаларға арнап жазды. Балаларға түсінікті, тілге жеңіл тиетін оқулық пен оқу құралдарын және көркем шығармалар жазды. Кел балалар оқылық, өнер білім бар жұрттар деген өлеңдері балаларды оқу білімге шақырды. Бұл оқушылардың оқуына, жатталуына жеңіл, білімдік және тәрбиелік жағынан маңызды еңбектер болып табылады. Ыбырай Алтынсарин бақша ағаштары атты әңгімесінде бағып қағуда көп мағына барын айтады. Шырағым, мұнан сен де өзіңе ғибрат алғайсың. Сен де жас ағашсың. Саған да күтім керек. Мен сенің қатестеріңді түзеп пайдалы іске үйретсем, сен менің айтқанымды ұғып орнына келтірсең, жақсы, түзу кісі болып өсерсің. Бағусыз бетіңмен кетсең, сен де мынау қисық біткен ағаштай өсерсің дейді. Балаларға ана тілін оқытуда ол Толстой, Ушинский, Каменский, Илинский және тағы басқа ағартушылардың еңбектерін басшылық қалды. Ыбырай Алтынсарин қазақ қыздарына білім беруге ерекше көңіл бөлді. Білім беру 1880 жылдар басталды. Оқушыларға арнап оқулық, мұғалімдерге қырғыздарға орыс тілін үйретуде алғашқы басшылық атты көмекші оқу құралдарын жазды. Қазақ халқы деген оқу білімге сусап отырған халық. Әттең, бұл іске оқыған адамдардың жаны ашымайтыны есіңе түскенде кейде күйінесің деп, Ыбырай Алтынсарин ел билеушілерге, орыс әкімдеріне қатты реніш білдірді. Ыбырай Алтынсарин орыс география қоғамының мүшесі болды. 1868 жылы ағартушының осы қоғамның жинағында Орынбор ведомствосы қырғыздардың құда түсумен
үйлену тойы кезіндегі әдет ғұрыптарының очеркі атты мақаласы жарық көрді. Қазақтың ағартушы педагогы Ыбырай Алтынсарин қазақ балаларына оқу білім бере отырып, елдік, отаншылдық қасиеттерді дарытып, тек қана заман ағымына сай білімді патриот азаматтарды тәрбиелеудің маңызына көңіл бөлді. Мысалы, оқу білім бар жұрттар тастан сарай салғызды, айшылық алыс жерлерден көзді ашып жұмғанша жылдам хабар алғызды деп, дамыған ел қатарына жетудің оқу білім отаншылдық тәрбие арқылы жүзеге асатынын айтқан болатын. Ыбырай Алтынсарин жан-жақты білімді ағарту ісіне бүкіл күш жігерін жұмсаған, адал да қарапайым адам болды. Ол қазақ халқының келешегін тек өнер мен білімде деп түсінді. Ыбырай Алтынсарин 1889 жылы 48 жасында қайтыс болды. Арқалық педагогикалық институтында Ыбырай Алтынсаринге арналған мұражай ашылды. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет.